Тұтынушы құқығы ол сізбен біздің, яғни халықтың мүддесі. Десе де әлеуметтің құқығы мен мүддесі бүгінде баса шық күйде қалып отыр. Себебі халықтың арыз шағымына салаға жауаптылар әлі де ат үсті қарап келеді. Үкімет отырысында баяндама жасаған сауда және интеграция министрінің айтуынша, жүйенің бірде бір қатысушысы тұтынушының мүддесіне толық көңіл аудармайды. Статистика сандары көбіне тұтынушылардың қанағаттанбауын көрсетіп отыр. Мұны тұтынушыларды мазалайтын сұрақтардың жылдан жылға қайталанып отыратынан аңғаруға болады. Әсіресе тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, бөлшек сауда, медициналық қызмет пен көлік салаларына қатысты арызданушылар көп екен. Биыл тек тұтынушылардың құқықтарын қорғау комитетіне 8000-ға жуық азаматтар шағымданды, ал мемлекеттік органдар бойынша толық статистика жыл соңына жасалады. Бүгінде өтініштерді жинақтау мен талдау қолмен басқару режимінде жүргізілетін және мемлекеттік органдардың жұмысын бағалайтын, сондай ақ толық көріністі қалыптастыратын автоматизация мен жеткілікті мағлұматтың жоқтығын атап өту жөн. Бұл ретте кадр тапшылығының да қолды байлайтын жоққа шығаруға болмайды. Тұтынушылар құқықтарын қорғау коалициясының төрағасы Мұрат Әбенов заңнамаға өзгеріс енгізуде маман мәселесін ескеру қажет деп есептейді. Ол бұл ретте 2 миллион халқы бар Түркістан облысын мысал етті. Сарыағаш ауданында болдым, оңтүстік Қазақстан облысында. Сол жерде сұрадым, бұл жерде бар ма мемлекеттік ұйымдардың өкілі? 2 миллион тұратын Түркістан облысында үш ақ қызметкері бар. Мысалы, Сарыағашта 200000-ға жуық қызметкерлер бар, бірақ жаңағы облыс орталығына дейін көп шақырым, 200-ден астам шақырым, бірақ ол жерде үш қызметкер 2 миллион адамның құқықтарын қалай қорғайды және олармен қалай байланыс жасайтын деген ой бар. Салаға жауаптылардың уәжін тыңдай келе, үкімет басшысы тұтынушылардың құқығын қорғауды күшейту үшін нақты тапсырмалар берді. Ол жылдың соңына дейін тұтынушылардың құқықтарын қорғау саласында қоғамдық ұйымдар бірлестігін құруды тапсырды. Азаматтардың мүддесін қорғау үшін азық-түлік, медициналық қызметтер, тұрғын үй коммуналдық қызметтер, фармацевтикалық тауарлар және туризм сияқты маңызды салаларға ерекше мән беру қажет. Сапасына кепілдік беруге болатын өнімдер өндіруге, бақылауы мақсатындағы сатып алу механизмін пайдалануға, адал жарнама мен маркетингке бағытталған саясат жүргізу қажет. Сондай ақ үкімет басшысы тұтынушы құқығын қорғауда Германия мен Сингапур елдерінің тәжірибесін үлгетті. Бұл ретте үкіметтік емес ұйымдардың белсене қатысуы да көп мәселені шешетінін аңғартты. Мақпал Рысбаева, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.